ортаға Сауран Ереуді шақырамыз. Қошеметтен қол соғып қойыңыздар. Сауран Ереу. Қайырлы күн, құрметті жерлестер, құрметті ағайындар. Алдарыңызға тұлғалды азаматтарды өшеге алып келіп, бізбен кездесу жасап атқандарыңызға біз осы отырған үшеуміз де басымыз дейміз. Одан кейін айтатын Аманбай аға, тұрқалы тойыңыз, жетпісіңіз, өрістесін дегіңіз келеді. Үшіншіден тағы бір мақтан қуанып отырмын. Бүгінгі бұлдырықтың баласы Сейілханұлы Оразхан, мен аузына түкірген бала, сіздерге бір нәрсені айтамын. Бүгін алдарыңызда әкесі мен түкірмеймін десе де барып, әкесі мені алып барып үйіне домбырамды ұстатып, осы балаға бір түкірші деп еді. Мен алдарыңызға бүгін шықты Оразхан. Талай ақындар айтысында жүлделі орынды алды. Сондықтан торқалы тойымыздың басында біздің үлкен гүлбаршын анамыз тұр. Тағы айтатын осы бүкіл ағайындарға, барлығы бөлінбейді, елге ортақ, қазаққа ортақ алпамыз, оның ортағы өздеріңіз бүгінгі гүлбаршын ана. Былтыр ғана кесенесі ашылды, бүгін тамашадай ел ағаларымыз Нәшен Қожабайұлы қолдаған азаматтың арқасында бүгін сол көгілдендіріп жатыр. Шымкенттен Нұрлан бауырым келіп отыр. Жаңа тағы айта кетейін, менің Шәрипа апам отыр осы жерде, менің Әдірбек Соппек ағамның ұстазы апамыз. Қасым ханды Файзолла мен Адекең жақсы біледі. Сондықтан мен көп сөйлейін, бермей ақ қояйын, әңгі күшейін, татулығымыз берік болсын. Мұқағалидің сөзіне жазылған "Ей адамдар, бәрің тату тәтті болыңдар" деген әнін бір бәрімізде ел тату тәтті. Күн батты ма, түн келеді ме, таң атты ма, қайтадан қобіретті тірлігіңе көрістің бе, қайтадан арман өмір бар әлемді бауырына алып шайқаған арман өмір бар әлемді бауырына алып шайқаған әрбір әрпі қамға жұмған тарихыңа қарыңдар отырардай отбат болған қала жоқ ба жарыңдар тату тәтті бармысыңдар армысыңдар адамдар тату тәтті арқан саяландар бәріңе де орны бар қорған емес салтанатты сәнді сарай соңдар ей адамдар сендер тату сендер тату болыңдар ей адамдар сендер тату сендер тату болыңдар анамыз жер солынадан жаратылды туыс деп аллайда біз қанда төктік қалжырадық орыста армысың сен арамызда жалғыз перзент тынышты армысың сен арамызда жалғыз перзент тынышты тату тәтті бармысыңдар армысыңдар адамдар ей адамдар сендер тату сендер тату сендер тату сендер тату болыңдар.
әрине бір таңға тұратын кеш жасауға болады. Аманбайдың өзі бір театр деп бұлайша әбілді Тәжібаев манап көкіп ағамыз айтқандай. Сондықтан бұқсының өзінде қанша әндері бар, Қасым ханның қанша әндері бар, осы шығатқан білесіздер. Біз Қасым хан екеміз бірік, екі жас, үш жас замандасымыз. Сондықтан үніме 60 жылдық торқалы тойын құтты болсын. Кереметтей кеше Түркістанда өтті. Бүкіл ақын жазушылардың бәрі келді. Сол жерге керемет біздің университеттің үлкен залында торқалы той болды. Қастарыңызда отырған тағы да бір азаматты айтып кетейін. Бекжігіт Сердәлі. Көп азамат білмеуі мүмкін. Бұл да ініміз, ініміз емес, бәріміз де біз қазақтың балдарымыз, қазақтың сазгеріміз, қазақтың ақынымыз, қазақтың нағыз батырымыз дегенде енді Сәттархан тұр. Сондықтан Бекжігіттің де тамаша әндері бар. Бәріңіз де білесіздер, Жұбайлар әнін деген жазған осы Бекжігіт Сердәлі алдарыңызда отыр. Дәстүр журналының бас редакторы, Алаш сыйлығының иегері ақын Қасымхан Бегімар бауырымызға микрофон ұсынайық. 4 тамыз күні 60-қа толдым. Өмірімнің бәрі еңбекпен өтті. 12 том кітап жаздым. 4 деректі фильм түсірдім. 100-ге жуық ән сөздерін жаздым. Кеткенше қазір берем, Мұзарттан бастап барлығы орындайды. Қазақстанда Қазақстанның эстрада жұлдыздары түгел менің әндерім орындайды. Түркістан қаласында, Кентау қаласында, Түркістан қаласында үлкен менің шығармашылық кештім өтті. Бұдан бұрын Монғолияда өтті осы жазда. Қарағанды облысының әкімі шақырды, Алматы облысының әкімі шақырды. Бейін менің сол 60 жылдық мерейтойым біраз жерде өтті. Енді Алматы қаласында қараша айының соңына таман Алматы қаласында өтеді деп жоспарлап отырмыз. Сонымен 60 жастан бізде ары қарай асамыз. 8 жылдан бері мына республикалық этнографиялық дәстүр журналы, бұл журналды мен өзім ашқанмын. Осы журналдың егесімін, құрылтайшымын, бас редакторымын. Қазір мемлекеттік тапсырыспенен жарық көріп жатыр. 8 жылдан бері жарық көріп жатыр. Республикадағы этнографиялық жалғыз журнал. Қазақстанда тұратын ғылым докторлары, этнографтардың барлығы біздің алқа мүшеміз. Біз осы кісілермен жұмыс жасаймыз. Енді ары қарай сіздерде сұрақ болатын болса, мен сұрақтарға жауап беруге дайынмын. Бір 3-4 өлең оқып беруге рұқсат етіңіздер. Ата бабамды жаздым, ауылымды жаздым өмір бойы. Жиделі байсынды жаздым, шалдарды іздедім, әжелерімді іздедім өмір бойы. Жүрегім ауырды. Жеке бір кітап жазғым келеді, байсынға барғым келеді, ата бабамыз жатқан жерге барғым келеді. Оның барлығында өмір болып жасалдағы не, мен мына кітаптарымнан барлығын айтып жату, барлығын түсіндіріп жату, барлық өзің өмір жоспарыңды осы жерде жеткізіп жату мүмкін емес. Өлеңде айтуға тырыстым, өлең оқиын. Жиделі байсын, көзімнің жасы ыршыған, санама жетті ау ғасырлар сыры сыңсыған, бабамнан қалған қайғылы мұңы өлкенің, жазира белді көгілдір көлді көркемім, кеудемде қатқан шеменді мұздай ертерім, өзің деп өткен шалдардың сырын шертемін. Олардың бәрі бейітте жатыр тізіліп, көзімнің жасы үзіліп, тырналар кетті көкжие қасып тізіліп, жаны құпас мұңды сырымды тұрғандай мына күз ұғып, қаншама ұрпақ ауысқан сыр ғой біртіндеп, ертіп кетердер, ертіп кетердей ғайыптан біреу бір күн кеп, олардың бәрі жалғаннан өтті арманда, байсынға бірге барар мекенбіз шіркін деп. Соларды көріп өстім мен, сәби болғасын сұрай алмадым ешкімнен. Содан да болар жалғыздық дертін кештім мен. Қажыптау түнде қамала бойлар қаңғырған, сағыныш дерті жүректе қайта жаңғырған, ұлттан ұлттың десекте қалқам кемі жоқ, сан ғасырларға созылған дерт бұл емі жоқ. Ұлы Сахара шапандай болдау жеңі жоқ, жиделі байсын ата мекенім кеңі жоқ. Жиделі байсын жанардан жас қой төгілген, жүрегім бекен атқақтай тұрып егілген, қабырғам бекен біртіндеп тұрып сөгілген. Құйрықты жұлдыз
ағып бір түскен көгімден, жұлынған жағам жатжанның кеткен қолында, а ана Самарханның Байсынға барар жолында, сырласым менің екеуміз қанша мұңдастық, Байсыннан соққан шерлі жер үнін тыңдастық, амал жоқ кері Ташкенге асар қырдастық. Байсын, мен саған түбінде бәлкім соғармын, өзіңе қарай құстайын қанат қағармын, қабірі қалған әжем мен онда бабамның, жоқ іздеп шыққан жолаушы едім, кім білсін жоғымды содан табармын.